Көшені жарықтандыру жүйесін жаңғырту жобасы аясында Семей қаласында 136 көшеге 7656 шам орнатылған. Жарықтандыру жұмыстары энергетик шағын ауданында жалғасып жатыр. Бейнематериалға назар аударайық. Жыл басынан бері аталған жоба бойынша 136 көшеге 7659 шам, 687 тірек, 2602 кронштейн қою мен 130 шақырым сым ауыстыру, 196 дана басқару шкафын орнату жоспарланған. Бүгінгі күні 103 көшеге 5580 шам орнатылған. Бұл жалпы қажеттіліктің 73% құрайды. Жұмыстар жылдар бойы жарықтандырусыз тұрған энергетик шағын ауданында жүріп жатыр. Бүгінгі күні энергетиктер көшесінде жұмыстар жүргізілуде. Онда 30 тректің 20-сы орнатылды. Сондай-ақ қазір қосымша көшелер бойынша Семей қаласының 32 көшесінде 201 трек орнатылып, 6 көшеде жұмыстар жүргізіледі. Бүгінгі күні олар Туристическая көшесінде дала жиынтығын монтаждау бойынша жұмыс істейді. Сондай-ақ бұрын хабарлағанымыздай Everlight компаниясы шығарған электр үнемдейтін 978 шамды орнату жоспарланған. Мұнымен қоса жобаға бұрын жарық тартылмаған 32 көшені қосу туралы шешім қабылданды. Аталмыш көше тұрғындары ұзақ жылдар бойы көшенің қараңғылық құшағында қалып келгенін айтады. Енді мынау жақсы, рахмет жасап жатқандары. Енді уже жасайтын уақыт болды. Ар жағынан тағы да үйлер салынып жатыр. Мынау жақсы болар еді. Халық үшін жақсы. Балалар көп, өсіп келе жатқан балалар көп, жастар көп тұрады бұл жақта көбіне. Жақсы. Рахмет. Огромное спасибо, конечно. Үлкен рахмет әрине. Өйткені біздің көшелерде қараңғы болатын. Егер жарықтандыру берсе, ол біз үшін керемет жаңалық болар еді. Бізге қарапайым халыққа қамқорлық жасағандарға үлкен алғысымды білдіремін. Вообще хорошо, правильно. Негізі жақсы болды. Біздің көшеге жарық орнату өте дұрыс шешім. Енді жарық болады. Бізге жүруге де өте ыңғайлы. Энергия үнемдейтін шамдар мен автоматтандыру жүйесін орнату қаражаттың үнемделуіне жол ашады. Ауа райы суытқан жағдайда жабдықтарды орнату мүмкін болмайды дейді маман. Сол себепті жарықтандыру жұмыстарын 90 айының соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Рүстем Қайратұлы, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы.